Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев халықаралық олимпиадалардың жүлдегерлері мен жеңімпаздары дарынды балалармен кездесті. Облыс басшысымен кездесуге талантты оқушылар, олардың ата-аналары мен мұғалімдері қатысты. Химия және математика пәндерінен халықаралық дәрежедегі олимпиада биыл шілде айында өтіп, оған қатысқан облысымыздың білім инновация лице-интернатының 5 бірдей шәкірті жеңімпаз атанды. Осло қаласында өткен 63-ші халықаралық математикалық олимпиадасына әлемнің 104 мемлекетінен 600 оқушы қатысты. Аталған олимпиадада білім инновация лицейінің 11-ші сынып оқушысы Әділет Абу қола медальді жеңіп алды. 10-18 шілде аралығында Қытай Халық Республикасының Тяньцзинь қаласында өткен халықаралық химия олимпиадасында күміс медальді Ақтау қаласындағы білім инновация лицейінің 11-ші сынып оқушысы Санжар Нұрғалиев иеленді. Сондай-ақ Ресейдің Якутск қаласында қашықтық форматында өткен математика, химия, физика және информатика пәндері бойынша Туймада халықаралық олимпиадасына қатысқан аталған оқу орнының 10-ші сынып оқушысы Әлиби Мұғалім және Әділжан Молдағол күміс медаль және 8-ші сынып оқушысы Нұрғожа Омарбаева қола медальді иеленді. Нұрлан Ноғаев олимпиада жеңімпаздары мен жүлдегерлерін құттықтап, бұл жеңісте ұстаздар мен ата-аналардың еңбегінің зор екенін атап өтті. Интеллектуалды ақылмен ғылымға, мәдениетке, әдебиетке әдебиетті меңгере отырып, өзінің ортасының белгілі азамат болуының мүмкін екенін дәлелдеп отыр осы жігіттер. Ұстаздарға да, ата-аналарға да, балалардың өздеріне екі бастан үлкен, әрдайым үлкен абыроймен, үлкен жетістікте жүрулеріңізге шын жүректен тілек білдіреміз. Кездесуде жеңімпаз оқушының әжесі Нағима Нұрниязова білімді шәкірт тәрбиелеген ұстаздарға алғысын білдіріп, ақ батасын берді. Кездесу соңында облыс әкімі олимпиада жүлдегерлерін, сондай-ақ олардың мұғалімдері мен ата-аналарын алғыс хаттармен марапаттады және халықаралық олимпиада жеңімпаздарына ақшалай сертификаттар табыс етті.